Инна Кирбачева өзі мандастарынан таңдаған мамандығымен ерекшеленет. Ол құрылыс колледжінде тасқалаушы мамандығына оқуда. Инна болашақ мамандығының қиындығын жақсы білет, бірақ ол кедергі емес. Мамандығымды саналы түрде таңдадым, маған тасқалаған ұнайды. Моншалардың, қоршаулардың, құдықтардың қалай салынғаны қызықты. Келешекте өмірімді құрылыспен байланыстырғым келеді, дейді студент. Нравятся кирпичи. Мне нравится, как выглядят заборы, как строят бани, как кладут колодцы. То есть и в будущем я дальше, ну, планирую связать свою жизнь со строительством. Колледжді аяқтаған соң Инна жоғары білім алып, шебер атанғысы келеді. Мамандар әргезде де ерлердің ісін таңдайтын қыздардың көп болғанын айтады. Дегенмен қазір нәзік жандыларға ерлердің жұмысын атқару әлдеқайда жеңілдеу. Бригадаларда әрқашан әйелдер көп болатын. Қазір жаңа технологиялар енгізіліп жатқандықтан кірпіштердің жеңілдеуінен, құрал жабдықтардың жаңаруынан әрине жұмыс та жеңілдеді. Дегенмен физикалық жағынан ерлер әйелдерге қарағанда күштірек қой, дейді өндірісті оқыту шебері Әділбек Райымқұлов. Принципе такой большой разницы нет. Единственная трудность то, что физически человек, мужчина, все-таки надо посильнее женщин. Қазақстанда әйелдер бармайтын жұмыстардың тізімі бар. Оны соңғы рет 3 жыл бұрын жаңартты. Қазір әйелдер үшін қауіпті мамандықтар тізімін қайта қарап жатыр. Бірқатар мамандықтардың алынуына себеп өндірісті цифрландыру және автоматтандыру. Қазір еңбек министрлігі осы тізімді оңтайландыру мәселесін қарастыруда. Тізім 287 мамандықтан тұрады. Енді оны қысқартып, барлық мемлекеттік органдармен, жұмыс берушілер бірлестігімен келісеміз, дейді еңбек және әлеуметтік серіктестік департаментінің директоры Нұркен Тілеуов. Сокращать, согласовывать этот список со всеми государственными органами, с объединениями работодателей, естественно, с нашими профессиональными союзами. Әйелдердің еңбегіне жатпайтын тізімнен скважина бұрғылаушы, бульдозер машинисы, вулканизаторщик, жөндеу слесары, тас фрезеровщигі, асфальт бетоншы, тасқалаушы мамандықтарын алып тастайды. Егер жаңа тізім қабылданса, мамандықтар тізімінің 3-тен 1-і қысқарады. Еңбек және әлеуметтік серіктестігі департаменті атап кеткендей, бірқатар мамандықтар бойынша әйелдердің денсаулығына зиянды жағы ескеріледі. Құжат 19 ақпанға дейін қоғамдық талқылауға жіберілді.